Йоу, бәріңіздің достар, мен Жеташер. Бүгін видеода өте керемет бір дос жерде. Бүгін видеода қандай видео түсінеді? Видеоның басында көрдіңіздер, мен бір қызға ғашық болдым. Алынша өзіңіз видеомызға көп созбай, видеомызға әрекет көте смелктен басып отырыңыздар. Алынша жаңа видеомызға әрекет көте бір, екі, үш лайк бұтонын басып, ана ойнап, алынша видеоға әрекет көте. Мінекей, достар, өзіміздің каткамызға келіп жеттік. Достар, енді өзімізден көп созбай, видеомызды бастаймыз. Бүгін видеода мен көп видео шығармадым, яғни бір апта видео шығармадым, кешірім сұраймын. Және де оның себебі видеоның басында тұр, енді соны айтайын. Короче, біздің мектепке бір жаңадан оқушы келді. Иә, оқушы дегенде оқушы, бір қыз келді. Иә, кәдімгідей өте сұлу, өте әдемі. Енді уже темамызды бастап кеттік. Енді сұлу дегенде хас сұлу ғой. Емә, бір көргеннен ғашық қаласың. Мен ешқандай қызға қарамаймын деген жігіттің өзі қарап кетеді. Емә, енді оның сұлулығын айтып жеткізе алмаймын. Енді бар ойым сол қызда болды. Ойымның бәрі сол қызбен өтті. Сөйтіп сол қызбен жақынырақ танысып, яғни ұнағаннан кейін жүру керек дегендей, солай жақынырақ танысып, мен бүткіл ойынды өшіріп тастаған болатынмын. Яғни только Free Fire, Clash of Clans қана қалған тұғын. Майнкрафтты өшіріп тастаған болатын. Майнкрафтты өшіріп, видеоның бәрін өшіріп, сондай сондай бәрін өшіріп тастаған болатын. Сөйтіп сол қызбен жақынырақ танысып, өйтіп бүйтіп күніге бір, енді бір апта өтті ғой сол видео түсірмегеніме. Бір апта бойы жақсылап таныстым. Кеше ғана сөз салып жүрдім. Иә, жүріп жатырмын қазір. Енді бақыт тілеңіздер маған деймін. Иә, ол сұлу деген айдай сұлу. Емі, жеткізе алмаймын оның қандай сұлулық екенін. Енді сонымен күніге общение жасаймын. Видео шықпағанда сол себепті, қыз үшін, бір қыз үшін видео бір видео шығармадым. Иә, енді ертең воскресенье, ертең ұрлықшының өмірін түсіретін шығармыз, құдай қаласа. Білмеймін, егер сол қызбен сөз кетіп қалмасам дегенде, сол қызбен кездесіп, сөйлесіп қалмасам, білмеймін, көреміз. Иә, сөйтіп сондай бүгінгі видеода осындай, мен сол қызға ғашық болғанымды айтып отырмын. Ё-моё, фигурасы ат, 90, 60, 90 ғой, точно. Енді сол, енді не айтайын тағы? Екінші себеп, қол босап тұр. Екі қол босап тұр, конкретно босап тұр. Қолым деген кәдімгідей босады, бірақ қолым қызбен босаған жоқ. Тірліктерім босады, бірақ қызбен босаған жоқ, мүмкін емес. Енді кешірім сұраймын сіздерден видео шығармағаным үшін. Енді себебін айттым сіздерге. Осы видеоға лайк басып, ана жазылып отырыңыздар. Енді скоро тағы да видео шығатын боламын. Енді егер ана қызбен сөйлесіп қалмасам, көреміз. Иә, ё-моё, ана қызбен сөйлескім келе берді, келе берді, келе берді. Вообще жібергім келмейді ана қызды бар ғой. Жіберсең, вообще өкініп қалатын сияқтымын. Мына неде тормоз етіп қалдым просто. Ал өзіміздің 12 прокаткамызға келдік. Енді, достар, осы видеоға лайк басып отырсыздар ма? Ал кеттік. Ал опа, так, ұйқы отыр. Вообще видео түсірмегеннен кейін бір апта болыпты. Вообще видео түсіруге де желание жоқ. Зорға түсірдім осыны бар ғой, бір күннің ішінде осыны зорға түсірдім. Зорға түсіріп, зорға ойнадым. Кәдімгі скилл құрған. Бір апта ойнамадым, вообще скиллым құрған. Ойлаңыздар, бір апта ойнаған жоқпын. Ойнадым деген ойнадым, базар жоқ, бірақ өшіріп, қайтадан ойнап отырмын. Бірақ қалай айтсам болады, ойнасам, бір сағат, 2 сағат ойнаймын. Ал бүгін кемінде бір 3 сағат па, 4 сағат болыпты ойнап, видео түсіріп, зорға зорға түсірдім. Бля, скилл жоқ. Ал енді 200 подписчикке көп көп рахмет тағы да. Ертең алғыс айту күні. Ертең видео шықпайтын, ертең шығуы да мүмкін, шықпауы да мүмкін, бірақ алдын ала айтып қояйын: бәріңе рахмет, 200 подписчикке, роднойларыма, в общем, не қандай жақсылықтарың болса да, бәріңе рахмет, от души вам рахмет, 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 мың мың алғыс, рахмет. Негізі алғыс қой, алғысым шексіз сіздерге. Ал басқа не дейін? Мына накаткада, бағана каткада кім, Смертимен, яғни алдыңғы 150 подписчиктің конкурсында жеңімпаз болған Смерти подписчигім, сол екеуміз ойнап жаттық. Сол болмаса, мен вообще мына видеоны түсіре алмайтынмын. Сондай жағдай. Жалпы былай, ема, ұйқы келіп отыр, жаман ұйқы келіп отыр. И сосын скилл құруға вообще желание жоқ. Енді құдай қаласа, ертең ұрын өмірі. Ал кеше ғана не стрим жасаған болатынмын, айтқа, айттың, қалай айтсам болады, превью жасаған болатынмын. Енді сол айтты тонайтын шығармыз, иә, айт, одан кейін Зируза немесе Сиситай. Соны комментарий жазып кетсеңіздер: айттан кейін кім таниды, Зируза немесе Сиситай? Сиситайды кім таниды? Танымайтындар бар шығар. Іздеп көріңіздер, Сиситай деп іздеп көріңіздер, шығады. Енді Зируза мен Сиситай, айбай, екеуін точно андай істегім келеді бар ғой, точно, шынымен істегім келеді, шынымен. Андай Ерке Есмахан, Мадина Сәдуақасова, Кәмшат Жолдыбаева деген сияқты емес, шынымен істегім келеді, шынымен. Жас қой, жас, жастар, бір 20-да, біреуі 19-да ма, сондай да, жас, екеуі де жас, сондай. Басқа не деймін? Бүгінгі видеомыз аяқталып жатыр. Осы видеоға лайк басыңыздар, ана жазылыңыздар. Мінекей, менің Смерти деген подписчигім өзінің скин тауып кел десем, таппай отыр. Сол кейін комбо қалатын болса, оппана деп, иә. Оныншы болған Energy Dasher 667 және де Смерти. Осы видеоға, ой, осы видеоға, кешірім сұраймын, шамалы тамағым ауырып кетті. Ал, Смерти, саған от души осы видеоға көмектескен үшін рахмет, рахмет, мың алғыс, рахмет. Смертиға жазылып кетеміз, Смертидің каналы описанияда деген. Көреміз, давайте, осы видеоға лайк басыңыздар, кеттік. Ал, так, Смерти, сен мені құлатпақсың ба? Черт, ал кел, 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 ал, кел, мә, мә, нә, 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 әне, кел, ал, өте, өт, өте қой. Ал, давайте осы видеоға максималды түрде лайк басайық. 27 лайк, 26 лайк жинап тастапсыздар. Алдын ғана кімнің, кімді тонадым мен өзі, сука, білмеймін. Короче, енді 30 лайкқа жинайық, 30 лайкқа көтерейік. Ал сендер болған Energy Dasher және де Смерти. Ал, давайте, пока, чао.